Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студия тігінінде Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Алдағы 5 жылда елімізде 800 жаңа мектеп салынбақ. Білім мекемесі мемлекеттік білім беру бағдарламасымен жүзеге асады. Бұл туралы еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесі мүшелерінің 3-ші кездесуінде мәлімдеді. Алматы облысы карантин режимінде өмір сүріп жатқан аймақтың бірі. Халықта шектеулерге байланысты сұрақ көп. Осыған байланысты бүгін Амандық Баталов баспасөз брифингіне. Жетісу өңірінде биыл тауық етін дайындайтын тағы бір ірі нысан іске қосылмақ. Бүгін облыс әкімі инвесторлармен кездесіп жоба жұмысын саралады. Мемлекеттік білім беру бағдарламасы бойынша 2025 жылға қарай 650 мыңнан астам орынға 800 жаңа мектеп салынады. Ауылдық мектептерге 114 интернат және 700-ден астам спорт залдары тұрғызылады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Демек, республика мектептері бір ауысымда бала оқыту мүмкіндігін алады. Бүгін ұлттық қоғамдық сенім кеңес мүшелерінің 3-ші кездесу өтті. Онлайн форматта болған бас қосуға мемлекет басшысы да қатысты. Кеңесте қаралған мәселелер мен ұсыныстар туралы тілшіміз тарқатады. Ұлттық кеңес мүшелерінің белсенділігі арқасында бірқатар маңызды мәселе мемлекет деңгейінде президент қолдауымен шешіліп келеді. Мысалы, тәуелсіз ел тарихында бірінші рет ешкімнің рұқсатынсыз бейбіт жиын өткізуге рұқсат берілді. Шетелден келетін жұмысшылар квотасы 40%-ға азайды. Бірқатар облыста игерілмеген жерлер үкіметке қайтарылды. Үшінші кеңесте онлайн бас қосқан қоғам мүшелері талқылаған тақырып адами капитал дамыту, білім мен денсаулық. Республиканың 7400 мектебінде 3,5 миллион бала бар. Оның 70% 2 ауысымда, 200 мыңы 3 ауысымдық мектепте оқиды. Осыған орай ел үкіметіне мынадай ұсыныстар айтылды. Қазақстанға ұлттық мектептің үлгісі қажет деп есептейміз. Нақты ғылымдар, технология және ағылшын тілімен қатар, тіпті одан бұрын қазақ тілі мен әдебиеті, Қазақстанның тарихы мен өлкетануы, ұлт өнері мен дәстүрін озық әдістеме негізінде жаңаша оқытатын, сол арқылы әлем азаматы емес, бірақ әлемнен хабары бар Қазақстанның азаматын тәрбиелейтін ұлт мектебінің үлгісін жасауды ұсынамыз. Ондай мектептің бағдарламасын құрастыруға осы кеңеске мүше азаматтар да үлес қоса алады деп ойлаймыз. Өзіміз де оған белсене араласуға дайынбыз. Проблема с интернетом показала, что в ближайшее время мы эту проблему не решим. Онлайн оқу кезінде біз интернет жүйеміздің өте әлсіз екенін білдік. Бұл мәселе жақын арада шешілмейтінін көрсетті. Жағдайы төмен отбасы өз балаларына компьютер сатып әпере алмайды. Әлеуметтік деңгейдің төмендігімен интернеттің әлсіздігі баланың сабаққа дайындалуына мұрша бермейді. Жапония, Қытай, Үндістан сияқты ірі мемлекеттер қашықтықта оқытуда телеарналарды жақсы пайдаланды. Қазақстанда білім дейтін, білім беретін телеарна ашуды қолға алатын уақыт келді деп ойлаймын. Онда үздік мұғалімдер сабақ беруі тиіс. Аргентина, Бразилия, Израиль сияқты елдер инновацияны кеңінен қолдану арқылы ауыл шаруашылығында нақты жетістіктерге қол жеткізді. Нәтижесінде бұл елдер азық-түлік импорттаушылардан оның экспорттау бойынша әлемдік көшбасшыларға айналды. Қазақстанда осы елдер сияқты бола алады. Менің ойымша, саланы қажетті кадрмен қамтамасыз ету үшін қазіргіде 22 университетіміз 3 аграрлық университеттің мүмкіндігі толығымен жеткілікті. Дипломмен ауылға деп асыққан студент жоқ. Соның салдарынан ауыл мен қала арасындағы білім алшақтығы 1,5 жыл. Ауылда бала саны аз, сәйкесінше сағат санында жеткіліксіз. Айлыққа өмір сүретін ағайлар мен апайлардың ауылға барғысы жоқ. Министрдің өзі ашығын айтты. Біз бүгін бірнеше пәндерді оқытатын мұғалімдерді даярлау, оқу материалдық базаны нығайту, интернет сапасын жетілдіру ауылдарда және де тірек мектептердің желісін дамыту бойынша жұмысты жүргізудеміз. Және де мемлекеттік бағдарламада осы мәселелер бөлек қарастырылған.
Бұл бірінші рет онлайн оқуды басынан өткерген қазақстандық білім жүйесі практика жасайтын алаң емес екен түсін. Жаңа реформалау қажет. Президент дағдарысқа қарамастан 2025 жылға дейін білім саласына бөлінетін қаржы 6 есе, ғылымға бөлінетін қаржы 7 есе өсетін айтты. Оқыту оқушыдан басталады, демек оның қауіпсіздігі бірінші орында. Мемлекет басшысының тапсырмасымен биыл барлық мектепте бейне бақылау жүйесі орнатылды. Ендігі мәселе оқулық. От качества учебников зависит качество образования. Это аксиома. Елімізде оқулықтардың сапасы мәселесі жиі көтеріледі. Білім сапасы айналып келгенде оқулықтың сапасына байланысты. Бұл аксиома. Оқулықтардың апробациясын түпкілікті түрде көтеру керек. Бұл білім және ғылым министрлігінің міндеті. Мен тіпті оны басымдыққа ие тапсырма деп айтар едім. Заңнамалық түрде сол оқулықтарды жазатын адамдардың жауапкершілігін бекітуді тапсырамын. Нашар оқулық дайындадың ба, жарамай қалды ма, оны жазған адам жауапкершілігін көтеру керек. Басқаша болмайды. Мемлекет басшысы техникалық кәсіптік білім беретін колледждардың санын арттырып, материалдық техникалық базасын жаңартуды тапсырды. Мұндай арнайы оқу орындарының шарапатын алдымен көп балалы отбасылардың балалары көруі тиіс. Ал президенттің мына тапсырмасынан кейін әр салаға жаңалыққа келіп, өлшеусіз үлес қосатын докторанттар саны артатын болуы керек. Сондай-ақ, докторантураға бөлінетін гранттардың құнын арттыру керек. Докторанттардың көбі отбасылы азаматтар. Олар ғылыммен айналысқан кезінде негізінен стипендиямен күн көреді. Жұмыс істеуге мүмкіндігі болмайды. Докторанттардың стипендиясын 150 мың теңгеге дейін көбейту қажет. Қасым Жомарт Кемелұлы қашанда жастарды қолдайды, тыңдайды, құлақ асады. Бүгінгі кеңесте де адасып кеткен буын деген әңгіме шықпау үшін мемлекеттің барлық құрылымын жаңа таланттарды іздеуге шақырды. Ал ұлттық кеңестің мүшелерінен осы айтылған мәселелер жөнінде нақты ұсыныстар күтіледі. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұр Сұлтан. Пандемия әлі біткен жоқ, сондықтан бетперде тағып, қолды жиі жуыңыз. Денсаулық сақтау министрі отандастарға елдегі қазіргі ахуалды түсіндірді. Елжан Біртановтың айтуынша, тәж ауруын жұқтырушылар саны артып келеді. Бүгін тағы да екі адам көз жұмды. Олардың біреуі 1951 жылғы елордалық ер адам, екіншісі қостанайлық 55 жастағы әйел. Науқастардың 58-і ауыр халде жатыр. Елімізде эпидемия басталғалы 711 мың тест жасалды. Оның 40% профилактика үшін. Өткен екі аптада күнделікті өсім деңгейі 5%-дан асқан жоқ. Соған қарамастан Атырау, Қарағанды, Алматы, Жамбыл, Қостанай, Түркістан, Батыс Қазақстан облысы мен Шымкент қалаларында коронавируспен тіркелген науқастар саны артты. Қауіпті індет жұқтырудың өсімі әсіресе үлкен кәсіпорындарда тіркеліп отыр. Осындай үлкен коллективтерге шығып, медициналық ұйымдарда, арнайы әлеуметтік ұйымдарда біз осындай скрининг өткізіп, біраз науқастарды тауып, изоляцияға жіберіп жатырмыз. Бұл өте маңызды мәселе, себебі әрине көп жағдайда осы азаматтардан сұрақтар түсіп жатыр, мен ауырмаймын, ешқандай симптомдарым жоқ, неге мені карантин немесе ауруханаға жатқызады. Оның себебі бұл өте маңызды, себебі осындай симптомсыз аурулар басқа азаматтарға инфекцияны жұқтыру науқастардың өсім көріп жатырмыз, бірақ оның себебі алдынан алу. Алдынан алып, осындай жалаған азаматтар тауып изоляцияға жіберсеміз, бұл эпидемия тоқтатуға мүмкіндік бар. Коронавирус атты індет қазақстандықтар тірлігін тұсағалы бүгін тура 73 күн. Елде төтенше жағдай алынғанымен карантин режимі әлі аяқталған жоқ. Ерекше жағдайда өмір сүріп жатқан аймақтардың бірі Алматы облысы. Халықта шектеулерге байланысты сұрақ көп. Осыған байланысты бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов баспасөз брифингін өткізді. Көп көкейін мазалаған сұрақтарға жауап берді. Әкім келді, сұхбат берді, бірден айтты. Карантин режимі әлі толық алына қоймайды, індет басылған жоқ. Бүгінгі аймақта 305 адам жұқтырған, соңғы тәулікте 5 адам тіркеліпті. Өсім 1.7%. Талдықорғанда 53, Кегенде 48, Талғарда 21 адам ауырып жатыр. Қарым-қатынаста болғандар бақылауда. 182 адам сауықты, алдын ала кесіп пішіп айту қиын. Бірінші маусымда штаб отырысы болады. Қандай шешім қабылданары, ахуал қандай боларына байланысты. С 1 июня мы сейчас рассматриваем. Вот у меня перечень, мне сегодня тоже показывает этап по снятию ограничительных мер. Вот здесь вот написано: торговые дома, торговые центры, рынки, кафе, столовые,
сауны, бани, все. Мы каждый день заседаем, и вот это решение мы примем окончательно с 1 июня, и мы скажем. Сейчас у нас вот так резко шло вверх все время, рос, рос, рос. Потом плоскогорье вот такое, ровная ситуация. Потом, когда вниз пойдем, уже вот эти все ограничения уйдут. Ну, немного осталось, мы уже и так уже, 2 с лишним месяца, да? Вот. Поэтому это мы примем, и рестораны заработают потихоньку. Бірегей алгоритм керек, амандық баталып жиі қайталады. Карантинді алуға қатысты шешімдерді шекаралас Алматы шығыс Қазақстан облыстары әкімдерімен бірлесе шығармақ. Мәселен, Бақытжан Сағынтаев пен блок бекеттерді алу, мейрамханаларды ашу, ал Даниал Ахметов пен шомылу маусымын бір мезетте бастау туралы келісіпті. Адамдар ашылған жақта той томалақ өткізуге шомылуға ретсіз ағылып, жағдайды ушықтырмауы үшін. Кезек-кезегімен. Мынау пославление дейді ғой, сонда шешім қабылдап, мынау нысандардың бәрін ашыватырмыз. Соның ішінде туристтің объекттері, Күлсай жағы, басқа, мынау ыстық су Ұйғыр ауданында, солардың барлығы мынау 1 июнь маусымның басынан басталады, но купальный сезон, мынау шомылу сезоны біз ойладық. Қазіргі кезде мынау көктем кішкене суық, түнгі күндер температура судың несі жылылығы 16-18 градус. Кішкене жылсын. Бүгінгі екпінің температурасы суды жылыта. Капчегай, мына нені Алакөл жағын сол 12-ден ашамыз ба деп сөйтіп ойланады. Ішкі туризмге шектеу жоқ. Жергілікті билік қайта даму алуына жағдай жасап атыр. Мәселен, Алакөлге биыл Алматы мен Нұрсұлтаннан 12 ұшақ, және 20 вагон поезд қатынайды. Ал Талдықорғаннан 2 шағын ұшақ рейс жасайды. Субсидия бөлініпті. Журналистер әкімге басқа да сұрақтар қойды. Бірі халықты жұмыспен қамту. Мен 2001 жылдан бері жұмыс істеп жүрмін. Қазір бюджет развития области достиг такой суммы 90 миллиард теңге. Это очень большая. Көп областарда ондай жоқ. Соның үстіне тағы президенттің шешімімен 109 да 2 миллиард теңге. Огромная сумма, такую огромную сумму нам дали, бізге беріп атыр. Соны дұрыс пайдаланып, іске асырып, 23 мың жұмыс орны ашылады. 23 мың. Ал егер бәрін бітіп, мынау нысандарды іске қосқанда 2 мыңдай тұрақты жұмыс орны ашылады. Халықта жұмыста болады, азық-түлікте жеткілікті болады дейді әкім. Реті келгенде жетісулық диқандарға алғысында айтты. 1 миллион гектар жерді игеріпті. Ел тоқтығына кепіл. Сөз соңында халықтың өзінен әлеуметтік жауапкершілік танытуларын сұрады. Сақтанғанды сақтайды. Құрметті жерлестер, Алматы облысының тұрғындары, коронавирусты біз контрольге алдық. Но коронавирус бар әлі. Қазіргі кезде карантин режимі әлі сақталуда. Кішкене шыдау керек, бәрі дұрыс жұмыс істеліп жатыр, елдің егіліп жатыр, мекемелер, өндірістер жұмыс істеп жатыр. Но мынау кішкене халықтың арасында біз кішкене өзімізді сақтап, туған туысқандарымызды сақтап, бала шағамызды сақтап, жақындарымызды сақтап, біздің Алматы облысымызды сақтап, кішкене сол карантин режимді соблюдать ету керек, соны сақтау керек. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жетісу өңірінде биыл тауық етін дайындайтын тағы бір ірі нысан іске қосылмақ. Құс фабрикасының құрылысы осы жылы жазда аяқталады. Кәсіпорында жылына 30 мың тонна өнім өндіріліп, өңірдің құс етіне деген қажеттілігінің басым бөлігі өтемек. Бұл мәліметті Отан Green Food жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері облыс әкімімен кездескенде айтты. Отан Green Food компаниясы алматылық Ұйғыр ауданында 5 жыл қаңырап тұрған құс фабрикасын сатып алған. Биыл жұмысын қайта жандандырып отыр. Жем зауыты, құс сою цехі мен инкубатор орталығы дайын. Тауықтарға арналған қоралардың да шатыры жабылды. Ресей, Нидерланд, Бельгиядан жеткізілген қажетті құрал-жабдықтар толық құрастырылып болды. Кәсіпорын іске қосылғанда 1000-нан аса адам тұрақты жұмысқа орналасады. Инновациялық жоба құны 20 миллиард теңге. Дегенмен серіктестік өкілдері қордаланып қалған проблемаларын да алға тартты. Мәселен, құсқа беретін жемшөпті шетелден доллар курсымен алдырады. Бұл тиімсіз. Сондықтан кәсіпорын басшылары облыс әкімінен осы аймақтан егістік алқабын бөліп, жер мәселесін шешуге жәрдемдесуін сұрай келген екен. Бізде ең маңызды ол жем. Өткені жем ол себестоимостьқа 70% жем бізде. Жемнің сыртына
көбісін сырттан әкелеміз, Ресейден, Южный Америкадан әкелеміз, ол соя деген жем. Соларды өзім шығармақ, осы Алматы облысында, соған бізге бірнеше поливной жер керек. Жиын барысында суармалы жер мен мемлекеттік көмек субсидиясын қалай алу керектігі сөз болды. Осыған байланысты бірқатар ұсыныстар айтылып, кеңінен талқыланды. Облыс басшысы бұл мәселелердің жақын күндері шешімі табылатындығын жеткізіп, жауапты қызметкерлерге нақты тапсырмалар жүктелді. Біз сіздердің жобаларыңызды қолдаймыз және оның толық іске асып, жұмыс істеуіне жан-жақты көмек көрсетеміз. Белгілі бір суармалы жерлерді босатып, бос жерлерді анықтап, оны құжаттандыру жұмыстарына арнайы бюджеттен ақша бөлеміз. Құс фабрикасын дамытудың екінші кезеңі 2025 жылға дейін созылады. Бұл жоба толық іске асар болса, тауық еті жылына 100 мың тоннаға өндірілмек. Сонымен қатар жұмысшылар санын 4 мыңға ұлғайтады. Келер жылдан бастап жылына 5 миллион жұмыртқа шығару жоспарланып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Еңбегімен ер сыйлы Алматы облысы мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы бүгін зейнет демалысына шықты. Осыған орай облыс әкімі Серікбай Нұрғисаевты арнайы құттықтады. Иығына шапан жауып құрмет көрсетті. Адал қызметін елеп, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасының орынбасары Дархан Жазықбаев та Нұр-Сұлтан қаласынан арнайы келді. Әріптесін құттықтап, алғысын айтты. Біліктен машыны ресми түрде құрметті зейнетіне, зейнеттік демалысына шығарып салды. Айта кету керек, Серікбай Өрікбайлы 1956 жылы Алматы облысы Іле ауданында туған. Алғашқы еңбек жолын 1982 жылы Алматы қаласында Комсомол комитетінің хатшылығынан бастады. Кейін 1996-2004 жылдары Қызылорда облысының әкімі, 2005 жылы Елордада Отан партиясы орталық аппаратының басшысы қызметін атқарды. 2008-2012 жылдары да Алматы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы болды. 2016 жылдан осы уақытқа дейін департаментке қайтадан тағайындалып, бүгінге дейін басшылық етті. Үлкен дәрежеге жетті Серікбай Өрікбайович. Огромную работу сделал. Шын, нет пенсии, жүректен. Астанаға барғанда, енді айтып барасындар. Действительно, это реальная оценка. Вот, реальная оценка. И сол шын бәрін мен шын жүректен. Мынау, облыс башыларының атынан, облыс шұртшылығының атынан ризашамын білдіріп, рахмет айтқым келеді. Амандыға бас, көп рахмет. Бүгінгі мына көрсетіп атқан сый құрметіңізге еңбегіңізді жоғары бағалап отырсыз. Енді қара басымның еңбегі емес, жалғыз адам ештеңе жасай алмайды. Бір департаменттің қолынан ештеңе келмейді. Барлықтар осы ер жаннаты Жетісудың халқы үшін соның тірлігі, соның ісі, соның саясаты. Енді Талдықорған қаласы мен Кеген, Талғар аудандарында карантин режимін сақтамағандарға шара қолданылады. Осы аумақтағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты талап күшейеді. Мұндай шешімді облыстағы ведомстволаралық комиссия өкілдері қабылдауға мәжбүр. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары аудан басшыларымен өткізген селекторлық жиында айтты. Ләззат Тұрлашев алдымен өңірде атқарылған жұмыстарды тыңдады. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің ақпарынша өңірде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 300-ден асқан. Қазіргі сағатта жағдай бойынша 66 науқас Талдықорғанда анықталды. Кеген ауданында 48 болса, 28 жағдай Талғар ауданында тіркелген. Облыста 45 мыңнан аса адам тексеруден өтті. Ауруды тез анықтап, қорытындысын шығаратын 6 зертхана тәртіпке сай жұмыс істеп жатыр. Тәулігіне орта есеппен 2000 талдама жасайды. Жалпы үш аумақтағы індеттің өршуіне карантин режимінің босаңсуы себеп. Сондықтан Ләззат Махатұлы тексеру тобына санитарлық бекеттегі жұмыс пен халық көп шоғырланатын мекемелердегі санитарлық талаптарды ерекше бақылауға алуды тапсырды. Көшеде бетпердесіз кешке серуенге шыққандарға шара қолдануды тапсырды. Халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуді міндеттеді. Талдықорған қаласында ана парктер, по-моему, әлі рұқсаты жоқ. Ел көп далаға шығып кетті. Соларға да кішкене ең болмаса полицейскийлардың түсініктемесімен жұмыстарын жүргізіп, жаңағы
әлгі бір жерге адамдар көп жиналмайтындай сондай жұмыстарда анау местный біздің әкімшіліктермен бірге жұмыс істеңіздер. Алматы облысының ведомствоаралық комиссиясының отырысы күнделікті сағат 6-та өтеді. Бұл жерде бірінші кезекте коронавирустық инфекцияның алдын алу шаралары талқыланады. Комиссия мүшелері, яғни аудан қала әкімдері, облыстық басқарма басшылары, облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Махатұлы Тұрлашевқа атқарған жұмыстар туралы есеп беріледі. Ақсу ауданында биыл 61 мыңнан аса гектарға ауыл шаруашылығы дақылдарының себу жоспарлануда. Оның 3167 гектары қант қызылшасына тиесілі. Жерге түскен дақылдар күзде жинала бастайды. Сондықтан Ақсу қант зауыты алдағы науқанды жұмысқа қызу дайындықта. Мекемеде атқарылып жатқан жұмыстарды облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров арнайы барып көріп қайтты. Қазір Ақсу қант зауытында өндіріс құрылғарын тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Яғни күзде тәтті түбірлерді кедергісіз қабылдап өндіру үшін. Қазір бұл өндіріс мекемесінде 120 адам жұмыс істейді. Жазғы маусымда тағы 100 тұрғынды қатарға қоспақ. Ал дәл маусымдық кезең қызған тұста зауытта 500-600 жұмысшы өнім өндіруге кіріседі. Биыл СПК арқылы осы зауытты жібереміз. Қазіргі таңда барлық жұмыстардың уақыты белгіленген. Олы сол графикпен 20 сентябрьде заводты уже іске қосуымыз керек. Қазіргі уақытта енді ешқандай проблема жоқ, тек қана осы жұмыс істеу керек. Жабдықталған завод қалған қалжан өлден өндеуге. Енді биылғы жыл біз жоспарлап отырмыз, келесі 2021 жылы тасикалық сахар сіресі дейді мысалы, соған заводты соған қосуға дайындап отырмыз, дайындық жүріп жатыр қазіргі. Жалпы ақсулық дихандар егін суды төрт өзеннен алады. Дегенмен биыл бұл аймақта су тапшылығы орын алуы мүмкін. Себебі арналардағы су деңгейі жылдағыдан едәуір төмен. Сондықтан облыс әкімінің орынбасары осындай кедергілерді жою үшін жауапты азаматтарға тапсырма жүктеді. Жаңа айттық, әрбір ауыл әкімі қарау керек, график жасау керек, қай кезде қандай шаруашылық су алады, қашан. Ауа райына байланысты қазір өзендерімізде су 40%-ға төмен былтырғыдан. Бұл себептен қазір біз аудан әкімшілігі, облыс әкімшілігімен біргелесіп 24 сағат суғару жүйесін енгізіп, келісім жүргізіп жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы Ақсу ауданында Ислам Даму банкісінің қаржыландыру аясында Ақсу ауданының суару жүйелерін қайта құру жобасы іске асырылып жатыр. Айта кетейік, Ақсу ауданда қант қызылшасын себумен айналысатын 6 сервистік орталық бар. Сондай ақ тағы 4 ірі шаруа қожалық тәтті түбір егуге арналған техникалармен толық қамтылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы Ақсу ауданынан. Жетісулықтар мақтаралдық ағайынға тағы да гуманитарлық көмек жөнелтті. Бұл жолы төрт көлікке тиелген 82 тонна ұйғырлысынаға жетті заттар Жамбыл ауданынан аттанған. Бүгін Түркістан облысына жеткізілді. Жалпы қайырымдылық шарасына облыстың белсенді партия мүшелері, халық қалаулылары мен меценаттар үлес қосқан. Бұл жолғы гуманитарлық жәрдем Жамбыл ауданы Ұзынағаш бекетінен аттанды. Зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру үшін құрылыс материалдары жүк көліктеріне тиелді. Атап айтқанда 20 тонна құрғақ құрылыс қоспалар, 14 мың дана қызыл кірпіш және 20 тонна газдалған бетон блоктары. Бұл жәрдем Мақтаралдағы жаңа салынып жатқан үйлерге пайдаланылмақ. Бұл керуен Мақтаралдық өзіміздің бауырларымызға табысталатын болады. Бұған дейін облыс әкімінің қолдауымен 700 жұртшылығын атынан 300 тонна жуық гуманитарлық көмекпен құрылыс заттары жеткізілген болатын. Енді бұл әрілде алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Біз бұған кейін де, бұдан кейін де құрылыс заттары және де басқа да гуманитарлық көмектерді жолдайтын боламыз. Төрт көлікке тиелген 82 тонна көмек қоры Мақтаралдық ағайынға бүгін кешқұрым жетті. Оған облысымыздағы белсенді партия мүшелері, халық қалаулылары мен меценаттар өз үлестерін қосқан. Біз еліміздің осындай жалын жастары еріктілері алдыңғы шепте көмектесіп, қолшымызды созып, көмектесуге әрдайым біз дайынбыз. Қандай жағдай болмасын.
Айта кетейік, су тасқынан зардап шеккен Мақтаралдық ағайынға жетісулықтардың алғашқы үлкен керуені осыдан 2 апта бұрын жеткізілді. Бірден 260 тонна, бас аяғы 15 көлік, яғни 20 тонна азық түлік, 140 тоннасы үй құрылысына қажетті материалдар. Оған қоса қиналып жатқан ағайынға жәрдемдесуге 20 ерікті жас қоса барған еді. Аймақ волонтерлары Мырзакентте бір апта болып, қиналған жұртшылыққа жәрдем берді. Елдана Серікбайқызы, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Биыл Қаратал ауданында бірнеше білім мекемесі күрделі жөндеуден өтеді. 47 көшенің су жүйесі жаңартылады. 60-тан аса жоба қолға алынып, 800-ге жуық жаңа жұмыс орны құрылады. Бұл игі іс жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқылы жүзеге асқалы отыр. Облыс әкімінің бастауымен құрылған комиссия бүгін өлкеде атқарылып жатқан құрылыс жұмыстарын бақылады. Толықтырып тілші тарқатсын. Қаратал ауданында биыл білім саласына қатысты бірнеше мекеме жаңартылмақ, 28 жоба әзірленді. Бірі Пушкин атындағы орта мектеп, 1200 балаға арнап, өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған, сонан бері жаңартылмапты. Күрделі жөндеуге 783 миллион қаржы бөлінген, қазір мұнда жұмыс қызу, 75 жергілікті жұмыссыз тартылды. Мектеп аумағына спорт алаңдары да салынады. Абаттандыру бар, жылу жүйесі, электрификациясы, отопление на БМК-лары, жаңа котельница алынады. Бұрын алаңдар болмаған бұл жерде. Осы мектепте жаңағы жұмыспен қамту орталығы арқылы жоспары бойынша 116 адам. Сонымен қатар Қараталда 25 мектепке ішкі дәретханалары орнатылады. Жалпы аудандық білім саласына жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 1 миллиард 12 миллионға жуық қаржы бөлініпті. Бұдан бөлек бағдарлама аясында Үштөбе қаласында су және кәріз жүйесі жаңартылуда. Мұнда қазір 33 шақырым жерге су құбыры тартылып жатыр. Қоғамдық бақылау комиссиясы атқарылып жатқан жұмыс легімен танысты. Нұртан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары нысандардың кем-кетігін реттеп, қара халықты жұмыспен қамтуды тапсырды. Жұмыстар барлық объектілерде басталды. Негізгі қаражат сомасы Үштөбе қаласына жоспарланған. Биылғы жылы біз бір ойын алаңын құрылысын жүргізіп жатырмыз. Қосымша жобалау сметалық жұмыстары жүргізіп жатыр. Қосымша екі объектіге. Ендігі 21-ші жылға бюджеттік өтінім беретін боламыз. Жалпы ауданда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 62 жоба қолға алынған, ол үшін республикалық бюджеттен 3 миллиардтан аса қаржы қарастырылыпты. 787 жаңа жұмыс орны ашылады. Оның тең жартысына жұмыспен қамту орталығы арқылы екі қолға бір күрек іздеген азаматтар тартылмақ. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Әлемде жайлыған пандемияға байланысты биылғы түлектер мемлекеттік емтихан тапсырған жоқ. Оның орнына 9-11 сынып түлектерінің аттестаттарына жылды қорытынды бағалар қойылды. Тіпті алтын белгі үздік аттестат егерлері жылдық баға негізінде анықталып отыр. Мектеп бітірушілерге оқу бітіру куәлігі 3-4 маусым күндері өтетін соңғы қоңырауда салтанатты түрде табысталады. 11-ші сынып түлектері үшін соңғы қоңырау мектеп алаңында өтеді. Артық адам болмайды. Шараға тек оқушының ата-аналарына кіруге рұқсат. Бұл туралы облыстық білім басқармасы өкілдері мәлімдеді. Айтуларынша, өткен жылы облыс басшылығы 301 оқу грантын бөлген. Бұл өңірдегі әлеуметтік көмек алатын отбасы балаларына жасалған жәрдем. 200 грант беру жоспарлануда. Оның ішінде 100 грант көп балалы отбасын балалары және аз қамтылған отбасын балалары үшін. Енді бұл грант конкурсқа қатысу үшін құжаттар тамыз айының басында Жетісу мемлекеттік университетінің қабылдау комиссиясында құжаттар қабылданады. Енді бұл конкурсқа кім қатыса алады? Яғни осы жылы ОБТ тапсыру туралы сертификаты бар. Яғни шекті бала алған оқушылардың бәрі қатыса алады. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қайта қауышамыз. Аман сау болыңыздар.